Вы задали вопрос о судьбе бывшего президента страны. Да, конечно, мне тоже не безразлична его судьба. Мы были вместе с соратниками, вместе были в самые трудные годы для него, для меня, для нашей страны. Пятый год, десятый год мы тоже вместе были. Я был в Аше, он был здесь. Мы вместе боролись с теми режимами, которых не воспринимал наш народ. Ана неме бул маселе оңой маселе эмес. Мына мен айтып кетейин. Мен президент болгондон бери бир даже айткан жокмун. Мына канча айтса дагы, нече дагы мен айткан жокмун. Үшін дегенде маға мемлекеттің елді бірімдігі, тыншығы, мемлекет бүтіндігі менің әмірімен дағы, менің тағдырымен дағы бұл биік тұрады. Биік тұрады. Мұны қантып айтса дағы, еміне чешім қағым, қандай сөз айтса дағы, еміне қылып атса дағы, мен көңіл ұрған жоқпын. Өзіңір көріп аттыңар, өзіңір ба бергілі, емдеген сөздер айтылып атты. Сөздер айтылып атты. Мемлекет екіге бөлгенге чейін барып ашты. Мемлекеттік билікті басыбашылар шақырта болып атты. Менен бардым, чыдадым, күттім, эми токтор деп. Күттім, бирок аягын алып келип туруп, өзүн дагы туңгуюкка, мени дагы туңгуюкка, мамлекетти дагы туңгуюкка алып келип салды. Акыркы чечиле турган маселе мына мыйзам чегинде эми чечилет. Ал жазы менин колумда эмес ал. Менің қолымда емес. Аға чейін өкі өзің қолыңызда болшы. Алдан мына алдан өтіп кетті. Өтіп кетті. Қазір еме ол сот билігінің құқық органдардың қолында. Мына кеше ал бойынша дағы жаңағы мына басын берді парламент. Саяси бай берді, саяси беріп отырған парламент шешімін ұқтыңар, көрдіңер барлығын. Мен бұға бірінші деп қосып айта алмаймын. Айта алмаймын. Бұл мендерің жүрегім ауыртады. Мен ойлантат. Маға дағы бұл мәселе оңай емес, оңай емес. Мен өмі ашып айтқанда бір топ адамдардың қызығушылығын қорғауай, мен мемлекеттің елдің қызығушылығын қорғауға өттім. Бұл мені тағдырым. Ана келешекте мені емне күтет, қандай күтет, ал бір Құдайдың қолында, Құдайдың қолында. Ал өмі не күтет деп ойланып отырсаң, мына ал көргүдө азыр чыгабыз, эмне болобуз биз билбейбиз. Эртең кечин жашайбыз ал биздин колубузда эмес, ал Кудайдын колунда. Ошон үчүн мен кеңешим баардыгына тең. Бүгүндүк ишти туура кылгыла. Эрте менен туруп, кечке таза жакшы жүрүп, үйдөн чыкканда Кудай айтылып, бир күндүк иш жакшы кылсаң, эртеңки жакшы кылсаң, бүгүндүк иш жакшы кыла берсең, ал келечек жакшы болот. Анан келечекте эмне болгонду ойлоно берсеңиз, андай бүгүнкүдөй иш болбойт. Кейінгі дәрс қой. Ал Құдайым айтқан болады. Ошон үшін бәрібір келешекте мен мыйзамның астында, Құдайымның астында жауап беремін деп әрекет қыла берсек, тура жүрсек, тура істесек, таза жүрсек, таза істеп, тура жүріп, берген орындарға тура болып, іштей берсек іле, іштің бары жақсы болады. Ал келешек аны көрсетеді қандай болады.